Қалай жағдай? Енене келді ғой. Машина жуып берші маған. Машина Нұрбақаға енене келді ғой. Машина жуып беріңізші. Как раз машина. Иә, осыны. Қанша теңге? Тегін емес, жоқ. Давай. Ағайынды екі бауырлар бірге машина жуып жатыр жаздың күні. Демалыста. Қанша ағайындысың? Ағамнан сұрасаңшы, мен білмеймін. Сен қанша ағайындысыңдар? 8 үйде. Қош. Базар жоқ. Давай. Қалайсыз, амансыз, жақсысыз, саламатсыз? Балашам бар ма? Иә. 8 баламыз дейді ғой енді. Мына екі балаңызға бір магазиндерге подарка алдырсам. Кішкентай алайын. Босатасыз ба? Сосын ба әкеп тастаймын қайтып осы жерге. Иә? Күніне примерно қанша табасыңдар? Сол 2-3 мыңға Кімге бересіңдер ақшаны? мамамызға береміз. Мамаңа қандай сыйлық берген үлкен? Көлік сыйласам, Көлік үй па? сыйласам. Үй жоқ па сендерде? Квартираға. Қойш. Мамам көмектесесіңдер, бәріңе? Еңбекқор балаларды алып келіп, іні қандастардан сыйлық аламыз. Қазір қолданған қандай сыйлық сыяды? Оны екеуін бірге ұстайсыңдар ма? Барлық сыйлық сендерге. Ал кеттік, үйіне қуантуға баратырмыз. Іні қандастарын, әпкелерін. Бұнымен достар аяқталған жоқ, қазір. Соңына дейін көріңіздер. Амансыз, жақсысыз ба? Шашамай жүрсіздер ма? Қалай жағдай? Ой, Ескендір, інім ғой менің. Ама шайдай жатсаңшы. Қалай жағдай? Саған алып бердім ғой, рахмет депейсің ба? Әке, бет сүй. Ой, мал. Ойыншықтан, маманы көрсіңізші ойыншықтан не ағандарыңды? Анау сізге, мынау сары. Жаным, жадырақ екен. Алла байжан. Алла разы болсын, рахмет. Жүректер жарылып қуанып жатыр ғой бәрінің. Молодец. Ашып көрдің ба, ішінде бар екені? Көрдің ба, күшті. Мынаған қарап ойыншықтары бар, мынандай. Тем бар. Бүгін не деген күшті күн болды бұл? Өзіңіз қайда жұмыс істейсіз? Жаңа сода істеп жатырмын ғой, машина жөндеймін ғой. Машина жөндеймін, балдарым мойкіде. Сізге рахмет көп-көп. Осынша 8 баланы асырап, сіздерге халық саны көбейтіп, осыны ешкімнен ештеңе сұратпай, еңбек қор қылып. Бағана естіп жатыр, Құдай қаласа, біз Мәкеде айтып жіберген бағана үлкен арманның бірі үй алу, үйлі болу деп жатыр. Бізден де хуже семьялар бар негізі да. Біз шүкір әйтеуір, жолдасым істеп жатыр, мен істеп жатырмын. Просто сәл бала-шағаның көптігінен әбіржіп қалмасақ, оған да шүкір енді. Білесіздер, Қарекет қоры мені арнайлап осы жаққа шақырды сіздерге. Себебі қазір Қарекет қорында білесіздер, 100 күнде 100 баспана деген бағдарлама болып жатыр қазір. Соның бірі сөзін ашық келгенде сіздерге бұйырып тұр ғой. Иә. Иә. Сіздерге бұйырып тұр шынымен. Ей, шынымен ба? Жоқ, шынымен міне анау. Үй. Нұрдәулет. Ана жалғыз ғана жарық өмір сыйлаған. Жаман келіңізден тез қой. Жоқ, шынымен өзім мен қобалжып кеттім. 1212 баспана 8 балалы сіздерге бұйырып тұр. Құтты болсын аға. Бірақ сен кеп түбінде беретін. Жаным, сенің барыңа шүкір басқан жан. Бақытты болыңыздар әрдайым. Барлық қиындықты жеңдік. Қазақ еліне біз сияқты көп балалы отбасыға көмектесіп жатқан Қарекет тобына мың алғыс. Сонша баланы қуантып тұр бір күнде. Ал үйге барайық онда. Үйге бар көрейік. Сразу ба? Сразу ғой бәрі. Өлі, қойшы. Иә. Ана досым ол жаным менің, білсең ғой жылу деген, ананың жанары ғой күлімдеген, жүрегі алаңдаған. Осындай менің анам, өзіңсіз мынау маған мәнсіз қалай. Көп-көп рахмет. Анау Қарекет қоры 100 күнде 100 баспана.